Сәлем достар, біз келесі видеомыз тағы да шарға арналады. Бүгінгі видеомызда біздер балалардың туған күн кештерін әдемі сайқымазақпен қалай безендіруге болады, соны көрсетеміз. Ол үшін бізге тағы да шарлар қажет. Өткен видеодағыдай астына міндетті түрде салмақ қоятын суымызды қойып аламыз. Одан кейін шарларымыздың бәрін бір көлемде үріп алғаннан кейін бұрынғы әдісіміз бойынша видеосы алдымыздағы көрсетілімдерінде бар. Содан кейін өзіміз клоун әртүрлі түстер қажет болған. Сондықтан да өзіміз қазір қолымызда қандай түстер бар, сол түстермен жасап көрсетеміз. Бұның бұл әдісте қатып қалған жүйесі жоқ. Сондықтан да өзіміз қалай жасағымыз келеді, солай жасап көреміз, қолымыздағы түске байланысты. Бұл кезде мысалы жасыл шар, қызыл шар, сары шар, әртүрлі түстерден жасап та көруге болады. Бүгін біздер қолымыздағы бар шарлармен жасап көріп жатырмыз. Мысалы, бұлай жасауға да болады, немесе мынандай қылуға да болады. Біздер әзірге осы түске тоқтап тұрмыз. Содан кейін мынандай кішкентай шар үріп, мойын ретінде салып жіберуге болады. Бұл шарымыз ыңғайлы тұру үшін көбірек орап жіберіп, жібімізді арасына кіргізіп тастауымызға болады. Енді бұл біздің сайқымазағымыздың үстіңгі бөлігі. Енді осының басын жасаймыз. Оған бізге мынандай фольгированный шарлар керек болады. Міне әртүрлі Микки Маус, клоун, қоян, әртүрлі түстер болады. Осындай дайын фольгированный шарды алып, содан кейін шыдайымен астын байлап жібереміз. Өйткені бұл біздің мына шарға бекітуге керек болады. Так, көрейік. Артып, бұра жіберсеңіз шықпайды. Болды. Мінекей. Өзіміздің қалаған жерімізге келтіріп аламыз. Енді бізге қол керек болады. Биттеп байлап жүрсек. Мінекей біздің көңілді сайқымазағымыз дайын болды. Көріп тұр ма? Толық көрінбей тұр ма? Мінекей, бұнда балаларыңыздың туған күн мерекелері немесе мектептегі мерекелер болсын, осындай қылып өзіңіз қолдан жасауға болады. Көп шар қажет емес. 16 шар, мынанда 2 шар және фольгированный 1 шар болса, сізден осындай әдемі клоун шығаруыңызға болады. Әрдайым үйлеріңіз осындай қуаныштарға, жақсылықтарға толы болсын, әрдайым көңілді жүріңіздер. Рахмет.